сәлеметсіңдер. Әмір, Яс, мен Әділжанның күнделігін көруге асықтыңдар ма? Ендеше экран алдына жақын жайғасыңдар. Біз бастаймыз. Сәлем, достар. Қалдарым қалай? Мен ұздап қобалжып тұрмын. Себебі қазір Алтын Сақа математикалық байқауының марапаттау рәсімі өтеді. Салтанатты іс-шараға не үшін келгенімді біліп отырған шығарсыңдар. Я, достар, мен бұл байқауда жүлдеге ие болдым. Достар, есеп шығару, түрлі формулаларды жаттау көпшілігімізге қиынға соғып жатады. Ал біздің Әділжан үшін олай емес. Ол Алтын Сақа математикалық олимпиадасына Астана қаласынан 163 оқушы қатысып, солардың ішінен Әділжан бәсекеде топ жарып, екінші орынды жеңіп алды. Жарайсың, Әділжан, біз сенімен мақтанамыз. Қабілеті жоғары, дарынды балаларға қолдау көрсету мақсатында өткен олимпиада ұйымдастырушыларына алғысым шексіз. Менің ойымша, бұндай олимпиадалардың біз балалар үшін берер пайдасы зор. Достар, әрдайым жетістігіме қуанып, қолдау көрсетіп тұратын ата-анам мен ұстаздарыма көп рахмет айтамын. Білім сайысы басты ерекшелігі жүздік бақылау және жүз балдық бағалау жүйесі бойынша өтті. Бұл жүйені шет елдерде кеңінен қолданады. Ол оқушыға талдау жасау үшін көп мүмкіндіктер беріп, шәкірттердің нақты білім деңгейін айқындап береді. Мектеп оқушыларын ынталандыру және математика пәніне деген қызығушылығын арттыруға бағытталған дәл осындай олимпиадалар мен сайыстар әлі де жалғасын табады, дейді Әділжанның мұғалімі. Осы Алтын Сақаға келді, енді бүкіл қалалық олимпиада бұл. Бүкіл қаладан 85 мектеп болса, 170-дей оқушы қатысты әр 5-ші сыныптың өзінен. Сол 170 оқушының ішінен жүлделі орындарға ие болып отыр. Әділжан өте мектепте де дарынды бала, талантты бала өте. Алдағы уақытта қаңтар, ақпан айларында жас математика олимпиадасы болады. Құда қалса, сол олимпиадаға да жолдама алып отыр мектепішілік олимпиадалардың ішінен. Онда да өзінің солай жетістігін көрсетеді деп сенемін. Қайырбай Әділжан, нөмірі 38-ші мектеп лицейі. Достар, Әділжанның бастарманы елге қызмет ететін өзінің жеке роботын ойлап тауып, оны іске қосу. Робототехника саласын ерекше жақсы көретін Әділжанның өз мақсатына жетуіне сенеміз. Достар, Алтын Сақа математикалық олимпиадасының жүлдегері атанғаныма өте қуаныштымын. Бұл өзімнің тынымсыз еңбегімнің жемісі деп білемін. Балалар, сендерге де айтарым, уақыттарыңды тиімді пайдаланып, өздеріңе ұнайтын істеріңмен шұғылданыңдар. Бүгінге осы, келесі кездескенше сау болыңдар. Сәлем, достар, қалдарың қалай? Мен бүгін қуат үнемдеу халықаралық форумына келдім. Бұл жерде Ясмин не істейді деп ойлап қалдыңдар ма? Ендеше менімен бірге болыңдар. Достар, Ясминнің бала дауысы балалар ән байқауының жеңімпаз екенін баршамыз білеміз. Бұл іс-шараға Ясмин арнайы шақыру алып, өнер көрсетуге келді. Қуат үнемдеу халықаралық жиынында жарықты, жылуды, қалай үнемдеуді, қандай қағидаларды ұстану керек екенін біліп қайтты. Достар, форумның негізгі міндеті жарықты қалай үнемдеу керек деген сұраққа жауап беру, жалпы энергияны тиімді пайдаланудың жүйесін құру, сондай халыққа мәлімет беру. Мекемелердің, халықаралық ұйымдардың, бизнес құрылымдарының, қоғамдық ұйымдардың өкілдері сондай-ақ шетелдік сарапшылар қатысты.
ұйымдастырушылар мұндай іс-шаралар қоғам үшін өте маңызды дейді. Кішкентай балабақшадан бастап, балдарға суды қалай үнемдеуге болады, энергияны қалай үнемдеуге болады, олар қайықтан пайда болады. Оның үнемдеудегі қандай мақсатты біз негізетеміз, сондай жұмыстар атқарылды. Және де оқушылар арасында көптеген осы энергияны үнемдеу және ресурстарды үнемдеуге байланысты көптеген ойындар өткізілді. Достар, сендерге айтқан ақпаратым елеусіз қалмайды деп ойлаймын. Сендерді әрсенбі күні жағымды жаңалықтармен қуантып отырамын. Сондықтан менің күнделігімді қарауды ұмытпаңдар. Ал бүгінге осы, сау болыңдар! Сәлем, достар, қалайсыңдар? Бұл балалар қазір не істеп жатыр деп ойлап қалдыңдар ма? Я, өздерін көріп тұрғандай, біздің ауылда спорт алаң қайын ашты. Өте қуаныштымын. Бұл алаңның ашуына мен де өз үлесімді қостым. Маған қолда көрсеткен осы алаң қайды сауға көмектескен ағаларыма алғысым шексіз. Ұйымдастырушылар мұндай іс-шаралар қоғам үшін өте маңызды дейді. Бүгін біздің мектебімізде, ауылымызда спорт алаңы ашылды. Еліміз, ауылымызға, ауыл халқына бір жақсы жаңалық. Бұның ықпал етіп, бұл спорт алаңын ашуға ықпал деген біздің Әмір Махмет бауырымыз. Әмірдің арқасында ауылымызда спорт алаңы ашылып қуанып жатырмыз. Бұл спорт алаңы мектеп оқушыларына, ауыл халқына жақсы бір жаңалық болып. Әрқашанда біз Әмір үшін қолдап, қолпаштап осындай жастардың өскеніне қуаныштымыз. Әрқашан жастарымыз өсе берсін. Алға тек Әмір. Достар, өздерім білетіндей мен дене шынықты жақсы көремін. Енді мен ғана емес, достарым, сыныптастарым спортпен шұғылдана алады. Қандай керемет десеңші? Енді Қажымұқан ауылында қызығушылық танытқан барлық тұрғындар спортпен емін-еркін шұғылдана алады. Бұл спорт алаңының ашуына ықпал еткен әмірдей батыр балалар көбейе берсін дейді Тимур ағасы. Біздің елбасымыз қойылған тапсырма бойынша әр ауылда, әр ел, әр жерлерде осындай спорттық жаңа алаңдар қойылу керек. Қойылып та жатыр. Қазіргі таңда көп жастар, көп жеткіншектер, келешек чемпиондар өсіп келе жатыр. Сондықтан үлкен алғысымызды білдіреміз. Бүгінгі күні өте тамаша болды. Біз бәріміз денелерімізді таңертең таңғы жаттығуымызды осы Қажымұқан ауылында бастап жатырмыз. Бізге өте ұнады, керемет, тамаша көңіл күйде болайық. Рекордшы Сергей жастарға қолдау көрсетіп, спорт түрлерінің дамуына ықпал көрсетіп отырған елбасына алғысын жеткізді. Сегодня мы прибыли на открытую тренировку, на открытие площадки. Эта площадка построена в городе Қажымұқан по инициативе. Біз бүгін Қажымұқан ауылында ашық аспан астында орнатылған спорт алаңына келдік. Көңіл күйіміз тамаша. Осындай мүмкіндікке ие болғанымызға, халыққа қолдау көрсетіп, демеп отырған елбасына шексіз алғысымызды жеткізгім келеді. Спорт денсаулық кепілі. Сондықтан осындай спорт алаңдары жастарға да жалпы спортты жақсы көретін жандарға игі іс болды. Осы спорт алаңын тұрғызуға ықпал еткен әмірдей ұлдарымыз көбейе берсін. Наш маленький чемпион, маленький мотиватор, который мотивирует не только маленьких детей, но и взрослых людей, которые смотрят на него и хотят заниматься спортом. Менің жерім тарихқа бай байтақ ел. Осында елімізде жастар сауатты өмір салтын ұстанып жүру керек деп ойлаймын. Достар, сондықтан мен сендерге үнемі айтарым. Үйде бос отырмаңдар, өздеріңе ұнайтын іспен айналысыңдар. Бүгінге осы, сау болыңдар! Міне, осылай достар. Бүгін хабарымыз сендерге ұнағанына сенімдімін. Әзірге осы, сау болыңдар!